Ақмоладағы молодежный ауылына биыл сапалы ауыз су келетін болды. Оған қоса облыс орталығын жалғап жатқан 12 шақырым жол жөндеу көрмек. Айта кетейік, биыл аймақта сапалы ауыз сумен қамтуға бағытталған 7 ірі жобаның қаражаты бөлініп, су желілерін жаңарту жұмыстары басталыпты. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының мәліметі бойынша биыл республикалық бюджетті нақтылауға тағы 25 жоба ұсынылыпты. Былтыр Зеренді ауданында 46 шақырымнан астам су торабы жөндеу көрген. Оның ішінде 49 өрт гидранты, 100-ден астам таратушы құдықтар, ұңғымалар мен су сору станциялар орнатылған. На ремонт водоснабжения выделили денежные средства размером 76 миллионов тенге. Молодежный ауылындағы сумен қамту жүйелерін жөндеуге 76 миллион тенге бөлінген. 12 шақырымдық жолға орташа жөндеу жұмысын жүргізу бойынша жобалық сметалық құжат әзірлеуге конкурс жарияланған. Тасжолдың құрылыс жұмысына қажетті қаражатты алдағы жылдың бюджетіне өтім береміз. Сонымен қатар 2021 жылға арналған аудандық бюджет қаражат есебінен тағы 5 елді мекендегі су құбыр желілеріне ағымдағы жөндеу бойынша шаралар қарастырылмақша. Оның ішінде Ақкөл ауылдық округіне қарасты Қазақстан, Ақкөл молодежный ауылдарында су құбырларының жөндеу жұмыстары қолға алынбақ. Биыл бізге үш ауылға Қазақстан, Ақкөл молодежныйға ақша бөлінді. Техобследование істегеннен кейін бізге 76 миллион берді. Енді қазір негізі конкурсный процедура өтіп жатыр. Жолға келсек, біз сметаны істедік, средний ремонт. Жалпысы 5-5 километр нағышыны, общий суммасы 169 миллион. Өтінім мақұлданса, молодежный ауылындағы жол құрылысы жаз шыға басталмақ. Ал облыс орталығын жалғып жатқан 12 шақырымдық тас жол келер жылы жөнде көрет деп сендерді округ әкімі. Ерболат Серікбай, Ермек Махмет, Информбюро, Ақмол облысы.